Жақында Кеңес Нокин, Ясный, Қызылжар, Жібек жолы ауылдарында салынған дене шынықтыру, сауықтыру нысандары бір уақытта пайдалануға беріледі. Төрт елді мекендегі құрылыс жұмыстары былтыр басталған болатын. Кейбір нысандардың құрылысы мерзімінен бұрын аяқталған. Зданияның өзі 16-30, 480 квадрат жалпы асты. Үсті де тоже сондай. Енді бұл жерде ганбол, волейбол неге қарастырылған. Астында үйірмелер ашуға болады, күрес залы, дзюдо деген сияқты. Сосын жаттықтыру залдары бар, нелер, машина семейте деген сияқты. Дене шынықтыру, сауықтыру кешендерінде ауыл балалары спортпен айналысатын болады. Төрт елді мекенде салынған кешендердің жобасы да ауданында бірдей. Заманауи екі қабатты ғимараттардың көлемі 960 шаршы метр. Қазіргі таңда осы Ясный елді мекенінде, Нокин елді мекенінде, Қызылжар елді мекенінде және Заречный үш елді мекендерінде фоктардың, төрт фок объектінің құрылысы толықтай аяқталды деп айтуға болады. Қазір енді спорт басқармасына қалалық құрылыс бөлімінен жаңағы біздің балансқа беру жаңағы нелер процедурасы басталып жатыр. Ертеңгі уақытта біздер 90 айында оны толықтай қабылдап алуға құжаттарын дайындап жатыр. Қала маңындағы елді мекендерде салынған дене шынықтыру сауықтыру кешендерінде бір уақытта 500-600 бала спортпен айналыса алады. Бұл жерлерде футбол, күрес, волейбол, басқа да спорттық үйірмелер жұмыс істейді. Спорттық кешен толықтай қажетті құралдармен жабдықталған.